Денсаулық сақтау министрлігі зардап шеккендерге медициналық көмек көрсету үшін барлық қажетті шараларды қабылдауда. Бұл ретте барлық медицина қызметкерлері адамгершілік және бейтараптық қағидаттарын басшылыққа алынғанын атап өткім келеді. Өңірлердің денсаулық сақтау басқармаларының жедел мәліметтер бойынша төтенше жағдай енгізілген сәттен бастап 2678 адам зардап шегуші медициналық көмекке жүгінді. Оның ішінде амбулаториялық көмекке 1815, стационарлық емдеуге барлығы 863, 598 пациент үйге шығарылды. 265 емді жалғастыруда, 67 науқас ауыр халде реанимацияда жатыр. 500-ден астам күрделі хирургиялық операциялар жүргізілді. Жаңа бас прокуратура жариялаған 225 өлімнің 170-і медициналық ұйымдарда қайтыс болды. Денсаулық сақтау министрлігінің құрылған жедел штабы өңірлермен бірге барлық зардап шеккендерге үздіксіз медициналық көмек көрсетуді қамтамасыз етті. Консультативтік және практикалық көмек көрсету үшін барлық республикалық жетекші клиникалар қосылды. Ішкі істер министрлігімен бірлесіп, Алматы, Нұрсұлтан, Шымкент, Ақтөбе қалаларында СК фармация дәрілік қоймаларын тәулік бойы күзету қамтамасыз етілді. Онда тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде пациенттерді емдеуге арналған барлық дәрі-дәрмек соның ішінде есірткі және психотроптық заттар сақталады. Медициналық авиация резервті құру үшін Нұрсұлтан қаласынан Алматы қаласына қан орталығына 360 доза қан жеткізді. Медициналық ұйымдар дәрілік препараттармен және қан компоненттермен толық көлемде қамтылды. Жаппай тәртіпсіздік барысында денсаулық сақтау объектілеріне 20 шабуыл жасалды. 5 ауруханаға, 1 емханаға және Алматы қаласында 14 дәріханаға. Және 7 медицина қызметкерлері зардап шекті. 5-еуі Алматы және 1-еуі Шымкент қаласында, 1-еуі Алматы облысында. 45 жедел медициналық жәрдем автокөлігі зақымданды. Оның ішінде 4 өңірде. Алматы қаласында 31, Шымкент қаласында 7, Алматы облысында 5, Жамбыл облысында 2. Оның ішінде 4 автомобиль жөндеуге жатпайды. Алматы қаласының 3 медициналық клиникасы, 1-ші, 7 және 12-ші қалалық ауруханалар шамамен 3 тәулік бойы террористермен қоршау жағдайында болды. Бұл ретте қызметкерлер бұл кезеңде ауысымсыз бірнеше тәулік бойы жұмыс істеді. Науқастар үшін азық түлік жеткізілмеді, дәрігерлер пациенттерге тамақ дайындады. Кейбір зардап шеккендер дәрігерлердің сұрақтарына түсінбегенін және мемлекеттік және орыс тілдеріне жауап бермеген. Медициналық көмек алғаннан кейін медициналық ұйымдардан рұқсатсыз кетіп, тіпті белгісіз қарулы адамдардың сүймелдеуімен реанимациядан шыққан жағдайлар болды. Қазіргі уақытта республиканың барлық медициналық ұйымдары, оның ішінде Алматы қаласы бойынша да штаттық режимде жұмыс істейді.